Саған кино, телехикая мен ұлттық контент қана ұнайма. ТВ Плюс пен қажетсін таңда. Нан болса, әнде болады. Биыл толасы жауған жаңбыр астық жинауға кедергі келтірген болатын. Өңірде нан бағасы қымбаттайды ма? Бірінші қазаннан бастап, елімізде мемлекет субсидиялайтын бос жұмыс орындарына өтінім қабылдау басталды. Бос жұмыс орындар қатарында жастар практикасы, әлеуметтік жұмыс орындары мен қоғамдық жұмыстар бар. Полицейлер дабыл қағуда, Ақтөбеде зейнеткерлерді алдау фактілері жиілеген. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар студияда Салтанат Оңғар. Қарт адамдарды алаяқтардың арбауынан қорғау керек. Полицейлер қала тұрғындарын егде жастағы туыстарына сақ болуды ескертеді. Өйткені алаяқтардың басты құрбаны зейнеткерлер. Тәртіп сақшылары 8 қарияны тақырға отырғызған 2 жігітті ұстады. Олар өздерін полициямыз деп таныстырған. Қарттарға туысы жол апатына ұшырағанын хабарлаған. Ал мәселені шешіп, туыстарын қылмыстық жауапкершіліктен құтқару үшін ақша талап етіпті. Алаяқтарға сенген қариялардың бірі 2 миллион теңге, екіншісі 1 миллион теңгесін курьерден беріп жіберген. Алаяқтар егде жастағы адамдардың үй телефонына қоңырау шалып, өздерін полиция қызметкері ретінде таныстыра отырып, қарттарға олардың туысы жол апатына ұшырағаны және кінәсінен адамдар зардап шеккенін хабарлайды. Қоңырау шалушы бұл мәселені шешу, әрі туыстарын қылмыстық жауапкершіліктен құтқару үшін ақша талап етеді. Бұл ретте алаяқтар ақшаны аудару үшін курьерлердің, яғни қазір жиі айтылып жүрген дроперлердің қызметіне жүгінеді. Тәжірибе көрсетіп отырғандай, дроперлердің басым көпшілігі алаяқтық схемасының қатысушысы болып отырғанын алдын ала біледі. Соған қарамастан жеңіл жолмен ақша табуға ұмтылған зат жігіттерді мұның зардабын және қылмыстық жауапкершілік туралы ойламайды. Өңірде әлеуметтік нанның бағасы тұрақты. Астық немесе ұнға қатысты дүрлігу жоқ, дейді Рамазан серіктестігінің өкілдері. Астық жинау науқаны аяқталуға жақын. Қамбаларда нан бар. Сәйкесінше астық ұнға айналдырылып, жеткілікті мөлшерде наубайхана кәсіпорындарына жеткізіліп отыр. Нан бағасы өседі ме? Қарлығаш Әумітова репортажында. Өңірдегі құрғақшылық пен су тапшылығына қарамастан жеткілікті көлемде өнім жиналады. Ал жиын-терім жұмыстары кезінде толассыз жаңбыр жауды айтса да, жергілікті наубайханалар тұтынушылардың сұранысын толықтай қамтамасыз етеміз деп отыр. Рамазан серіктестігі бидай мен ұнның бағасы жылдың соңына дейін тұрақты болады деп сендірді. СПК-мен бізде договор бар. Мемлекеттік бағдарлама бойынша қазір біз жаңағы әлеуметтік ұн дейміз ғой, әлеуметтік ұн шығарып жатырмыз. Біз барлық торговый сауда орындарында, Анвардинада барлығында әлеуметтік тауар деген осындай жерлер бар, биречкалар. Сол жерде әлеуметтік ұн да бар, әлеуметтік макарон да бар, әлеуметтік нан да бар. Олардың бағасы жылдың соңына дейін тұрақты болады. Оның бағасы өзгермейді, потому что нақты бізде договорда бекітілген ол баға. Қала бойынша 4 ұн шығаратын зауыт бар, бірі Рамазан серіктестігі. Жылдап қала тұрғындарын нанмен қамтамасыз етіп келе жатқан ірі кәсіпорын. Бидай өнімдерін жергілікті диқаншылардан сатып алып, өңдеп халыққа ұсынады. Біздің регионда қазір баға тұрақты. Біздің өзіміз ұнның бағасын тек қана жазда бекіткен болатынбыз. Жазда білесіздер, ұнның бағасы өте арзан болды. Қазір де арзан. И сол бағаны біз әлі өзгерткен жоқпыз. Үш ай бойынан өзгерткен жоқпыз. Әлі сол баға тұрақты. Енді болашақта қазір бір-екі айда не болатын нақты болжап айта алмаймыз. Неге өткені күнде бізге келеді жаңағы нелер шаруашылықтардан бидайдың бағасы өсіп жатыр. Жазда басқа баға болды, қазір басқа баға. Рамазан серіктестігі айына 200 тонна ұн, 250 тонна макарон түрлерін өндіреді. Әлеуметтік нан бағасы қазір ірі сауда желілерінде 87 теңгеден сатылуда. Бірінші сұрыптағы ұн 140 теңге, жоғары сұрыпты ұнның құны келесі үшін 160 теңге. Қарлығаш Шаумитова, Жаслан Жұбай, Тәулік.
Бірінші қазаннан бастап мемлекет бірқатар жұмыс орындарына субсидия бөлмек. Қазір тұрғындардан өтінім қабылдау басталды. Жобада көрсетілгендей қоғамдық әлеуметтік жұмыс орындары және жастар практикасы, алғашқы жұмыс орны мен ұрпақтар келісім шарты жобасы субсидияланады. Қоғамдық жұмыстарға 20 айлық есептік көрсеткіш есебінде жалақы беру көзделген. Бұл шамамен 69 мың теңге. Айта кетейік, өтінім қабылдау 31 қазанға дейін жалғасады. Осы еңбек мобильдік орталығы осы бірінші шілдеден бастап құрылды. Яғни оның ішінде субсидияланатын жұмыс орындары бар. Яғни жұмыс орындары бұл жеке кәсіпкерлерге тиімді деп ойлаймын. Себебі қазіргі таңда осы субсидияның мысалға бізде көп бағдарламалар бар. Бұның процесі яғни бағдарламаларды жұмыссыз адамдар ғана қатыса алады, және жеке кәсіпкерлер өзі жұмысшы іздеу арқылы, еңбек порталы арқылы жұмыс орнын сала алады. Осы еңбек порталы арқылы субсидиялы жұмыс орындары жүреді. Жұмыс іздеуші онлайн түрде мансап орталығына өтінім бере алады. Кейін еңбек кезет порталы өтінімдер арасынан лайықты үміткерді таңдап, жұмысқа қабылдайтын болады. Ол үшін үміткердің әлеуметтік аударымдар мен жалақы бойынша қарыздары жоқ болу шарт. Автосейлер бұл өңірімізде пайда болған қаржы пирамидасының соңғы үлгісі. Табысқа кенелемін деп бір бар жиған тергенін әп сәтте айырылып қалып жатқан ақтөбеліктер азаяр емес. Ал оңай олжаға құныққан алаяқтар халықты алдап арбаудың айла амалын ойластырып, қаржы пирамидаларының жұмысын әр тараптандырып алған. Мәселен, автосейлер серіктестігі автокөлік саудасымен айналысқан мекемеде пирамида жүйесі бойынша жұмыс істеген. Автосейлер деген не бойынша жаңағы қаржы пирамидасын қатысты қылмыстық сотқа жолдаған болатынбыз. Оның жалпы жасалу принципі адамдар өзінің машинасын апарып қояды, салып соның сомасын алады да сол жаңағы залог сияқты не істейді да, соны сатумен айналысады. Қаржы пирамидасы принципінде жасалған жаңағы бұрынғы автоломбард деген сияқты жаңа болды ғой, ломбард 24, соның принципінде жасалған пирамида. Соны біз көлігін қояды, сосын басқа ақша алады, белгілі бір сомада ақша алады, сосын тағы адамдарды жинайды астына, сондай принципте жасалған. Биыл өңірімізде агросекторға қатысты бірнеше қылмыс әшкереленді. Мемлекеттен бөлінген субсидия, несиелерді иемденген тұлғалар ұсталды. Ауыл шаруашылығы саласында 6 қаржы жымқыру фактісі тіркелген. Келтірілген шығын 800 миллион теңге. Молдағұлова даңғылындағы көп қабатты тұрғын үйлерге жылу тарататын орталық құбырды жөндеу жұмыстары аяқталып қалды. Қаладағы 2 бірдей мектепке жылу осы құбыр арқылы тарайды. Желі толық жаңартылған. Ақтөбе су энерджи груп акционерлік қоғам жұмысшылары бұл жерде 181 метр жылу құбырын ауыстырған. Тозығы жеткен ескі құбырды кесіп алып тастап, оның орнына жаңасы салынды. Құбыр орталық бұрандамен жалғанып, енді бетін жабу жұмыстары ғана қалды. Жаңа құбыр 9 көп қабатты үймен 2 бірдей мектепке жылу таратады. 2-3 күнде жұмыс толық аяқталады. Қазіргі таңда біз Молдағұлов 39 үйдің қасында тұрмыз. Осы жерде бірінші жылу камерасынан бастап, және жылу 8-ші жылу камерасына дейін осы жылу құбырларды ауыстырып жатырмыз. Қазіргі таңда 15 участок ішінде 14 жасалынды. Қазір бір участок қалды. Сол авиагородок. Қаланы жылумен қамту жөніндегі қала әкімінің қаулысына сәйкес Ақтөбе су энерджи груп акционерлік қоғам басшылары маусымдық жұмысқа кәсіпорын толық дайын деп отыр. Қазіргі кезде тұрғын үй кооперативтері жетекшілері жылу таратушы кәсіпорыннан рұқсат алып үлгеріпті. Алдымен аурухана, емхана, балабақшалар мен оқу орындары сияқты әлеуметтік нысандарға жылу беріледі. 10 қазаннан бастап қаладағы барлық көпқабатты үйлер жылу жүйесіне қосылады, дейді акционерлік қоғам өкілдері. ЖКХ ол бізде ордер береді. Ордер дегеніміз ол жерді қазуға рұқсат қағаз. Сол кейде бермей қалады, себебі осы жер көріп тұрсыз. Және жаңа асфальт 2 жыл бұрын салынған. Сол үшін біз амалсыздан осындай кедергі жасап отырмыз. Ақтөбе су энерджи груп акционерлік қоғамы балансындағы 3 шақырымға жуық жылу құбырын жаңартуға 700 миллион теңге қаражат жұмсалған. Жалпы акционерлік қоғам жылу құбырының 59% әбден ескірген. Алдағы жылдары құбырларды жаңарту жұмыстары жалғаспақ. Раушан Сисенбаева, Жаслан Жбай, Тәулік.
Балаларыңызды тымаудан сақтаңыздар. Ақтөбеде мектептер мен мектепке дейінгі ұйымдарда вирусты инфекцияларға қарсы профилактикалық шаралар күшейтілді. Балабақшаға келген бүлдіршіндерді медбикелер тексеріп жатыр. Ал мектеп жасындағы балаларға тымауға қарсы екпе қабылдауға болады. Егер балабақша мен мектептердегі балалардан жұқпалы вирусты инфекция анықталса, ата-анасына хабар беріліп, үйіне қайтарылады. Барлық балабақшаларда, қалалық балабақшаларда тұмаудың профилактика жұмыстарлы өткізіледі. Барлық балдарды таң ертең медбекемен тәрбиеші қабылдайды, температураны қарайды, баланың денсаулық жағдайын қарайды. Тұмаудан қорғанудың ең тиімді жолы вакцинация жасау, екпе аурудың таралу қаупын азайтатын жалғыз әдіс. Дәрігерлер құнарлы тамақтанып, уақытылы тынығудың да маңыздылығын ескертеді. Ақтөбеде тұмауға қарсы екпе науқаны жүріп жатыр. Кез келген адам тұрғылықты мекен жайы бойынша вакцинациядан өте алады. Бүгін Рика ТВ телеарнасының ұжымы Гриппол Плюс вакцинасын алды. 30-ға жуық телеарна қызметкері гриппке қарсы екпе жасатты. Рика ТВ телеарнасының қызметкерлері бүгін ресейлік Гриппол Плюс екпесін қабылдады. Номер 2-ші қалалық емхананың дәрігерлері қызметкерлерді тұмауға қарсы егіп, арнайы нұсқаулықтарын да берді. Сондай-ақ екпеден кейінгі күтіну жолдарын айтты. 2-ші қазаннан бастап 15-ші қарашаға дейін бізде эпидсезон дейміз. Эпидсезонның осы тұмауға қарсы екпенің өзінің эпидемиялық сезонының басталуы 2-шінен басталды. Қалалық бюджеттен, облыстық бюджеттен бізге жаңа тегін вакцина берілді, бесплатно дейміз, тегінде 7300 доза берілді. Ол жаңағы осал топ дейміз, ол группа риска соларын адамдарына берілді. Диспансерлік тұрған жаңа ересектер, балалар жаңағы. Сосын 2-3 триместр тұрген өзімің жүкті әйелдерге арналған осы вакцина. Айта кетейік, облыстық бюджеттен номер 2-ші қалалық емханаға ресейлік Гриппол Плюс вакцинасының 7300 данасы тегін берілген. Қала тұрғындары тұрғылықты мекенжайы бойынша екпені тегін қабылдай алады. Сондай-ақ емханада ақылы түрде берілетін тымауға қарсы екпенің 1300 данасы бар, құны 1500 теңге. Вакцинациялау жұмыстары 15-ші қарашаға дейін жалғасады. Аида Қадыржанқызы, Руслан Жұбай, Тәулік. Еліміздің сауда министрлігі тұтынушылардың құқығын қорғайтын заңды қатаңдатпақ. Енді бұзылған сапасыз тауар сатқан кәсіпкерге айыппұл салынады деп хабарлайды Тенгри Ньюс. Жаңа жоба мақұлданса, сатушымен келіспеген тұтынушы бірден сотқа жүгіне алады. Ал сапасыз тауар сатқан саудагер өнім құнының 50% көлеміндегі айыппұлын төлеуге міндеттеледі. Онлайн сатушылар мұндай жағдайда 103 мың теңгеден астам айыппұл арқалауы мүмкін. Мұндай жаңа өзгерістерді тұрғын үй-коммуналдық байланыс, туризм мен жолаушылар қызметін көрсету салаларына да енгізу көзделмек. Қазір жаңа заң жобасы парламенттің қарауына ұсынылды. Ел жаңалықтары алдағы топтамада. Маңғыстау облысында сарбаздың өліміне қатысты соталды тергеу жүргізіліп жатыр деп хабарлайды ЕЛКЗ. Оймаш полигонындағы мерзімді сарбаздың өлімі бойынша соталды тергеу басталды. Өлімнің нақты себебін анықтау үшін мәйітке аутопсия жасалды. Құзырлы органдар сараптама нәтижелерін күтіп отыр. Жарылыс салдарынан тағы бір әскери қызметші 2000-ші жылы туған сержант жарақат алды. Қазір ол ауруханада, оның жағдайы қанағаттанарлық делінген хабарламада. Еске салайық, бұған дейін Маңғыстауда белгісіз зат жарылып, сарбаз қаза тапқан болатын. АИТВ инфекциясын әдейі жұқтырған Теміртау тұрғыны 6 жылға сотталды деп хабарлайды Спутник КЗ. Ауыр дерті барын біле тұра, қасақана әйелдермен қорғалмаған байланысқа түсіп, оларға инфекция жұқтырған ер адам жазаға тартылды. Естеріңізге сала кетейік, 42 айының басында 2 әйелді АИТВ инфекциясымен қасақана жұқтырған ер адам ұсталған болатын. Сотта ер адамның кінәсі оның ішінара мойындауы мен жәбірленушілердің айғақ және іс материалдарымен расталды. Алматы облысында оқушыларға жарамдылық мерзімі 2 жыл бұрын өтіп кеткен йогурт берілген деп хабарлайды. Спутник КЗ Қарасай ауданындағы Жандосов атындағы орта мектепте бастауыш сынып оқушыларына тегін түскі асқа 2021 жылы жарамдылық мерзімі өткен растишка йогурты берілген. Мектеп басшылығы өнім жеткізушіні өзгерту және келісім шартты бұзу туралы шешім қабылдағанын, іс сотқа жіберілгенін хабарлады. Жеткізушінің өзі көтерме базардан өнім алған кезде жарамдылығы өтіп кеткен өнімдерді байқамай қалғанын айтады. Тексеріс барысында мұнда тек йогурт емес, айналайын сүт өнімдерінің де жарамдылық мерзімі өтіп кеткені анықталған.
Ақтөбеде үш апталық сәбейін шайханаға тастап, ішімдік ішуге кеткен 31 жастағы әйел ата-ана құқығынан айырылуы мүмкін деп хабарлайды полиция кезет. Полиция мәселені комиссияда қарау үшін құжаттарды дайындап жатыр. Үш апта бұрын ғана қызын дүниеге әкелген Ақтөбе тұрғыны орталық базардағы шайханада жаңа туған нәрестесін тастап кеткен. Бірнеше минуттан кейін ораламын деп сендіріп қайта келмеген. Нәтижесінде бала полицияға тапсырылды. Қауіпсіздік қызметкерлері анасын тапты. Ол жолда таныстарын көріп, олармен алкоголь ішуге кеткенін түсіндірді. Енді әйел атана құқығынан айырылуы мүмкін. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс. Үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Айық адам құрметке лайық адам. Бүгін бірнеше мемлекет дүниежүзілік алкогольге қарсы күнді атап өтуде. Астана ауданы әкімшілігі қарияларын құттықтады. Мерекелік дастархан жайып, сыйлықтар тарту етті. Ауданда тұрып жатқан 60 қарияға құрмет көрсетілді. Саған кино, телехикая мен ұлттық контент қана ұнайма. Қалаған жерінде көр. Бірден барлық құрылғыда. Қазақ телеком ұсынған ТВ Плюс пен қажетсін танда. Бұл лицей-интернатта 2012 жылдан бері қарай жұмыс жасап келе жатырмын. Бізде 2016 жылдан бастап әбіштану курсының авторлық бағдарламасын жасақтап, сонымен қатар Дара театр курсының бағдарламасын жасап келе жатырмын. Ұстаздық мамандықты таңдауыма әсер еткен дүние қарапайым темір жолшының отбасында 10 баланың бірі болып дүниеге келіп, әкемнің ескі сөздерге жетіктігі, анамның сөзге шеберлігі, менің қазақ тілінен әдебиеті пәнінің мұғалімі болуыма үлкен әсер етті деп есептеймін біріншіден. Екіншіден, өзіме сабақ берген ұстаздарымның әсері деп есептеймін. Байқауларға, олимпиадаларға дайындай жүріп, өзімде жан-жақты жетіліп, республикалық идеялар фестивалінде бірінші орын иелендім. Өмірімнің барлығын дерлік өзіңнің алдыңдағы шәкіртіңе арнайтындығы мен қасиетті, қастерлі мамандық деп есептеймін. Қазақ әдебиетінің абызы Әбіш Кекілбаевтың әдемі бір сөзі бар. Кешегі жетпегенге бүгін жетемін, бүгінгі жетпегенге ертең жете аламын деген үміт пен сенім ғана қоғамды да, адамды да ілгері жетелейді дейді. Сіз бұлай әлі әдем алған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үйдемін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы кіру есігі ретропарк жағында. Мен институттың екінші курсынан бастап кардиохирург болғым келді және арманыма жеттім. Бұрын кардиохирургия әсіресе балалар кардиохирургиясы қолжетімсіз саланың бірі болды. Батыс өңірінде Ақтау, Атырау және Оралда балалар кардиохирургиясы жоқ болатын. Біз тек операциялық көмекті ғана емес, сонымен қатар консультациялық, диагностикалық көмекті де көрсетеміз. Біз ашық жүрекке бұрыннан ота жасаушы едік. Алғашында ересек балалардан бастадық. Қазіргі таңда біз жаңа туған нәрестелерге де ота жасаймыз. Бүгінгі таңда біз 2000-нан астам балаға ота жасадық. Даладағы жалғыз жауынгер жауынгер емес деген секілді, бұл кардиохирургияда да солай. Бұл топтық жұмыс. Мұнда бәрі анық, нық, қателесуге құқығы жоқ. Қорқынышты жеңу керек. Біз баланы анасына қайтаруымыз керек. Бұл ең маңызды міндет. Егер тілек пен мүмкіндік болса, онда сіз үйреніп, жоғары білікті маман бола аласыз. Бұған қазіргі таңда мүмкіншілік зор.
Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Біріккен ұлттар ұйымымен бекітілген халықаралық қарттар күнін атап өту елімізде дәстүрге айналды. Бұл күні аға ұрпақтың қоғам өміріне қосқан үлесіне шынайы ризашылық білдіріп, риясыз құрмет көрсетіледі. Өйткені жас ұрпақ пен орта буынның қазыналы қарттардан алар тағылымы мол. Бүгін Қазақстан халқы ассамблеясы ғимаратында атаулы датаға орай мерекелік шара өтті. Оған қаламыздың Астана ауданының 62 жастағы тұрғыны шақырылды. Қарияларға дастархан жайылып, естелік сыйлықтар табысталды. Қарттарымызға құрмет көрсету мақсатында ұйымдастырылған қарттарым асыл қазынам атты мерекелік шара ұлттық биден басталды. Залға жиналған 60-тан астам қарияға ақ дастархан жайылды. Мерекелік шара барысында Астана ауданының әкімі Айбек Көпенов қарттарымызды мерекесімен құттықтап, қоғамға еңбегі сіңген ардагерлерге алғысын білдірді. Салтанатты шара соңы концерттік бағдарламамен жалғасты. Бүгін Астана ауданының әкімдігінің ұйымдастыруымен қарттарым асыл қазынам атты іс-шара ұйымдастырып жатыр. Бұл іс-шара негізі осы аудандағы қарияларымызды, қарттарымызды іс-шараға шақырып, олардың көңілін көтеріп, қазір мүмкіндік болса оларға сыйлықтар береміз. Бұл іс-шараның өтуі осы қарттарымызды ұмытпайып, осыларға біз мәңгілік қызмет ету біздің міндетіміз. Сол себепті осы қоғаммен жақсы араласып жүрген жалғызбасты, сонымен қатар қарттар үйіне келген қариялар бар, бәріне біз қызмет ету міндетіміз. Айта кетейік, бүгінгі мерекелік шараны ұйымдастыруда Ахмет Байтұрсынұлы атындағы жалпы орта мектеп ұжымының да үлесі бар. Білім ордасының мың бұралған бишілері мен әншілері мейрамилеріне көңіл күй сыйлап, өнерлерін ортаға салды. Концерттік бағдарламадан соң қарияларымызға Астана аудан әкімі атынан бағалы сыйлықтар табыс етілді. Аида Қадыржанқызы, Влад Рогожов, Тәулік. Бүгін бірқатар ел алкогольмен күрес күнін атап өтіп жатыр. Ресми мереке болмаса да Еуропа мен Орта Азия мемлекеттерінде бұл күні түрлі акциялар ұйымдастырылып, салауатты өмір салты насихатталады. Қазір елімізде отбасылық мерекелер мен тойлар да арақ шарапсыз өтіп жүр. Ақтөбеліктердің пікірінше ішімдік ішу сән емес. Қарлығаш Үмітова әңгімелейді. Арақ шарап пен сыра, темекі мен насыбай атаулыдан бас тартып, салауатты өмір сүру мүмкін. Алайда бұл іс барлығының қолынан келе бермейтіні анық. Ақтөбеліктердің пікірінше, тентек суды ұрттайтындар отбасы жоқ, жұмысы жүрген әлеует. Егер қоғам алкогольден түбегейлі бас тартса, қылмыс саны да азаяр еді деген пікірде. Алкогольсіз өмір сүру, біздің қазір жастарымыз арақ ішпейді. Қазір өте соған қуаныштымыз. Бірінші біздер орыстармен аралас болдық, бұл кезде арақты көп іштік біздер енді. Қазір мен балалардан өсіп келе жатқан балалардың өте қуаныштымын олардың сол арақ ішпегеніне. Темекі шекпеу керек, қалай? Арақ ішпеу керек. Спорт қой, спорт. Спортпен айналысу керек. Иә. Қарсымын мен ондай шекпеймін деп пайдаланбай ұстамаймын. Жастарға да? Кеңес береміз тамауға, шеккеуге, ішпеуге қажет жоқ. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының нормативі бойынша жан басына шаққанда алкогольдік ішімдіктерді 8 литрден көп пайдаланатын елдің генофоны деградацияға ұшырайды екен. Арақтың ағзаға зияны туралы дәрігерлер де айтып дабыл қағуда. Әйтсе де ащы судан бас тартқысы келмейтіндер де жоқ емес. Араққа тәуелділіктен арылуға болады, барлығы өз қолыңызда дейді психологтар. Держать себя в тонусе. Адам өзін тонуста ұстауы керек. Жаман әдеттерді жақсы әдетке айырбастауды үйренуі қажет. Ол үшін адам өзі түсініп, өзіне режим қойып, кейбір нәрселерден шектелуді түсінген жөн. Өмірін белгілі бір тәртіпке үйретсе, әрқашан тонуста болып, өміріңіз жақсы жағына өзгеріп, қалай әдетке айналғанын да байқамай қаласыз. Асыл дінімізде спирттік ішімдікке тыйым салған. Статистика бойынша жүрек қан тамырлары аурулары мен гипертензия бауыр дерті де алкогольге әуес адамдардың еншісінде. Қарлығаш Шаумитова, Жаслан Жубай, Тәулік.
Ақтөбе біздің ортақ үйіміз. Қаламыздың жайлы болу үшін көп нәрсенің қажеті жоқ. Айналаны қоқысқа толтырмаңыз. Темекі қалдықтарын лақтырмаңыз. Қалдықтарда қоқыс шашегінің сыртына тастамаңыз. Жаяу жүргіншілер жолына түкірмеңіз. Орындықтарға аяқпен отырмаңыз. Қоғамдық бейне камералар бақылап тұрса да, өзімізді тәртіпті сақтаймыз. Мәселе салынатын айыппұл көлемінде емес. Мәселе қаламызда жақсы көруімізге байланысты. Ролик Ақтөбе қаласының ішкі саясат бөлімінің тапсырысы бойынша дайындалды. Асығыңыздар, Пятигорск қаласы шығарған тондардың көрме сатылымы 22 қыркүйектен 8 қазанға дейін. Орасан зор жеңілдіктер, несие және пайызсыз бөліп төлеу. Сіздерді мына мекен жайда күтеміз. Локомотив кинотеатры. Мен Ақтөбе облысына 1982 жылы Шымкентте институт бітіргеннен кейін келдім. Мамандығым құрылысшы. Бірінші рет мен Құрымтау қаласынан жұмыс бастадым. Тау-кен салу керек болды. Мастер болып істедім. Міне соның басы көзінде болғаныма мақтан тұтам. 2000-нің басында біз бұрын Жұлдыз деген кинотеатр болды. Соның орнына біз үлкен ғимарат салдық. Былайша айтқанда Айна сауда үйі. Одан кейін Алмат сауда үйін салдық. Ары қарай мектеп, балабақша, университеттің ғимараттарын салдық. Салған ғимаратының болашақта қызмет істеп халықтың сол мектепке келіп оқыған мұғалімдер, оқушылардың саған ырзашылығын айтқанда алғаныма қуанатын сияқтымын. Бүгінгі таңда мен сол прорабпын. Ақтөбе қаласында қысқы спорт түрлерінің ғимаратын салдық. 16-18 жылдар музейді біз салып шықтық. 41 жыл аз уақыт емес құрылыста жүру. Адам деген өмірге келгеннен кейін адамның артында із қалу керек. Менің атам осын мысал, или әкем осынды қатысқан деп, қандай атақ сенің ұрпағыңа, халқым елім деп қызмет етсе, сонда ғана біз көркейеміз, өнеміз, өсеміз. Жастарға тілеген тек амандық, әрдайым, алға Қазақстан. Сіз бұлай әлі әдем алған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үйдемін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта, банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулермен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы, кіру есігі ретропарк жағында.